Future Perfect Continuous B1 level ағылшын грамматикасы. Future Perfect Continuous ол болашақтағы белгілі бір уақытқа дейін қанша уақыт бойы әрекет жалғасып жатқанын айту үшін қолданылады. Қарапайым тілмен айтқанда, болашақта бір әрекет белгілі бір уақыт бойы жалғасып тұрады. Мысалы, by next month I will have been working here for 5 years. Келесі айға дейін мен мұнда 5 жыл жұмыс істеп жүрген боламын. Тағы бір мысал. By 10 p.m. she will have been studying for 4 hours. Сағат 10-ға дейін ол 4 сағат бойы оқып жатқан болады. Present Perfect Continuous-тың формуласы subject, одан кейін will have been көмекші етістігі, одан кейін verb ing етістікке ing жалғап айтамыз. Мысалдар. I will have been working. She will have been working. They will have been living. Толық бір сөйлем айтайық. I will have been learning English for 2 years. Мен 2 жыл бойы ағылшын үйреніп жүрген боламын деген мағына білдіреді. Future Perfect Continuous көбіне мына сөздермен келеді. By the time, for 2 hours, for 5 years, by next year, by tomorrow. Кішкене практика жасайық. Қазір бірге жаттығу жасаймыз. Сөйлемді толықтырыңыз. By next month, I will have been studying English for 1 year. By 10 p.m., she will have been working for 5 hours. By next year, they will have been living in the city for 10 years. Қорытынды. Future Perfect Continuous болашақта белгілі бір уақытқа дейін әрекет қанша уақыт жалғасатынын айту үшін қолданылады. Формуласы subject, одан кейін will have been, одан кейін verb ing.